Барлығыңызға сәлем, Геонлайн Алматы қаласында және бүгін біз ішкі грант олимпиадасының жеңімпаздарына грантты табыстау рәсіміне ең бірінші университетіміз Кенжеғали Сағадиев атындағы халықаралық бизнес университетіне келіп жеттік және осы университетте бүгін бізде екі жеңімпазды грант табыстайтын боламыз. Кенжеғали Сағадиев атындағы халықаралық бизнес университетімен биыл Геонлайн курсы ішкі грант олимпиадасын ұйымдастырған болатын. Соның нәтижесінде бізде Геонлайн екі түлегі осы UAB университетінде толыққанды 4 жылдық грант ұтып алған болады. Қазір соны осы гранттарды табыстау рәсіміне келген болатын. Ал сізге 4 жылдық грантыңыз құтты болсын. Мы с большим уважением относимся к Геонлайн курсам, на самом деле, потому что очень большое количество наших слушателей, наших студентов заканчивали эти курсы, и мы знаем, что это всегда талантливые, это всегда очень эрудированная молодежь, и с большим удовольствием вручаем вам грант. Надеемся, что ваши 4 года пройдут незабываемо в этом университете. Ансаган, сізге еще осындай біздің курсымыздың артынан кішігірім естелік болсын деп осындай мерешті табыстағымыз келеді. Кішігірім осындай сыйлығымыз бар. Қабылаңыз. Құтты болсын грантыңыз. Ну и от UAB, естественно, тоже небольшой подарок примите на будущую учебу вам. Поздравляю вас. Дәл осындай 4 жылдық грантты ұтып алған біздің келесі оқушымыз Абылайхан. Абылайханды осы жерге шақырғымыз келіп тұр. Абылайхан, 4 жылдық грантыңыз құтты болсын. Дәл осындай сертификатпен және біздің атымыздан осындай кішігірім сыйлық бар. Геонлайнның мерчі, свитшоты және Борис Русланович тоже. 4 жылдық грантыңыз құтты болсын. Бұйырса осы университеттің беделді, мықты студенті болуына тілектеспін. Кенжеғали Сағадиев атындағы халықаралық бизнес университетінен ішкі грант ұтып алудағы сезімің қандай? Сезім өте керемет. Басында Дамир ағай звондады, үйдегілер үшін бір қуантқан болатын. Сол жерде ертесіне сразу Алматыға шығып кеткендей болды. Басында грантқа түспей қалған кездегі сезіммен грантқа сезім. Өте бөлене екеуі. Геонлайнның арқасында осы грантты игеріп отырмын. Егер Геонлайн болмаса, платныйға түсетін едім. Сезім өте керемет. Просто сіз жетіңіз айтамайтындай болып тұр. Енді 97 балл алғанмын. Осыдан мен білдім грантқа түспейтінін. Негізінен үміт жоқ еді, кетіп қалған болатын. Бірақ Геонлайнның арқасында қандай жеңілдіктер беріліп отыр. Енді керемет. Просто сіз жеткізе алмаймын. Алдағы уақытта онда бізге аңсағанға сәттілік. Бүгін біз Алматы қаласындағы Еуразия технологиялық университетіне келген болатынбыз және осы жердегі оқушыларымызға 4 жылдық ішкі гранттарды қазір табыстайтын боламыз. Осы оқу жылында Геонлайн мен Еуразия технологиялық университетінің бірлесіп ұйымдастырылған ішкі грант олимпиадасының жеңімпазы Сағындық Алтынайды бүгін марапаттағымыз келіп жатыр. Осы университеттен 4 жылдық ішкі грант жеңіп алған болатын. Алтынай, бұл сізге осы университеттің гранты және кішігірім біздің атымыздан осындай сыйлық Геонлайнның лимитированный мерч коллекциясына. Сізге құтты болсын. Алтайды осындай жетістікпен құттықтаймыз. Осындай конкурсқа қатысып, өзін жақсы көрсетіп, 4 жылдық грант жеңіп алып отыр. Алда тек қана сәттілік тілейміз және де құттықтаймыз. Олимпиадаға осы Геонлайнға қалай келдің, сол жайлы айтып берсен. Жалпы мен Геонлайн курсын Қантор ОБТ-да география пәнінен аз балл алғандықтан келгенмін. Және географиядан соңғы нағыз ОБТ-да өте жоғары балл жинадым. Оған әрине Геонлайн курсына үлкен алғысымды айтамын. Осы Еуразия технологиялық университетімен бірлесіп ұйымдастырылған олимпиадаға қалай қатыстың, қандай этаптардан өттің, соны біздің көрермендерге айтып берсен. Жалпы олимпиада туралы мен кураторым ескертті бүкіл группаға және мен бағымды сынап көрейін деп қатысқам. Бірінші тур тест болған, ол кезде мен достарыммен бірге отырғанмын, бөлек комнатаға барып, сол жерде тапсырғанмын, сөйтіп екінші турға өткеттім. Екінші тур эссе және видео түсіру болған. Эссені үйден өзім жаздым және видеоны түсіруге маған әпкелерім көмектесті. Және үшінші тур сұхбат Zoom форматында өткен. Самат ағаймен бірге Zoom-да ақылдастық. 4 жылдық грантыңыз құтты болсын. Алдағы біздің 2025 түлектеріне не тілейсіз? Түлектер, сіздерге айтарым, бастысы ОБТ жолында еш берілмеу, жақсы курс таңдай білу, жоспар құра білу және де оқуды дұрыс оқу, дұрыс қамтып, тақырыптарды түсіну, еш қорықпау ОБТ-дан. Жақсы, алдағы оқу жылына саған да сәттілік тілейміз. Рахмет. Давай. We'll be right back.
Ағымыз Кау университетінен 4 жылдық ішкі грант ұтып алды. Соны табыстау рәсіміне қош келдіңіз. Қаламқа, сізді құттықтаймыз. Рахмет. Ал сізге және Геонлайн атынан сізге кішігірім мерч. Сонымен қатар Кау университетінің атынан бізге түскен тілектердің барлығына біз стартер пак беретін боламыз. Мінекі, құттықтаймын. Гүлімжан оқушымыз марапатталады. Сізді 4 жылдық грантпен шын жүректен құттықтаймыз. Ал сіздікі әдеттегідей Геонлайн атынан сізге кішігірім сыйлық. Деп, қалдың атынан тоже сыйлық. Қалдың атынан осындай стартер пак. 4 жылдық грантына саяжан құтты болсын. Рахмет үлкен. Так, ал сізге Кау университетінен ішкі грант 4 жылға және біздің атымыздан осындай мерч құтты болсын. Стартер пак қатқа ол. Басында қобалжу болды. Сенің кірмеген кездер болды. Потом 4 жылы грант берген кезде, прям іште басқаша бір жай тапқандай болды. Осы универді бітіріп, жақсы жұмыс істеп, шетелге шығып, карьера қуалау деген сияқты. Геонлайн курсы маған көптеген нелер ашты, жолдар ашты. Осы грантты ұтуымда себепші болған осы курс. Жақсы орта таптым. Мен оқушым. Басыр. Очень шокирована была. Этому случаю Геонлайн оқушылары 20-25 түлектер сіздерге алдағы жолда ұбызда жақсы тапсырып, өздерінің қолына алып, және жоғары бал егері болып атануға тілектеспін. Негізі мен 4 таңдауымды да Алматыға жазған болатын, және де Алматының мен үшін арман болатын түсу. Түспей қалған кезде бір өкініш болды. Кейін Дамира ғайзандап, грант ұтқанымды айтқан кезде, шын керек ең басында сенген жоқпын. Мәліметтерді расталған кезде қуандық, отбасымыз болып қуандық. Мен Кау университетінде активист болып, қызыл дипломға бітіруге жоспар қойдым. Жалпы осымен біз бүгінгі жеңімпаздықты тауға Алматы қаласына Кау университетке ие боламыз. Және де осы өзіміздің келген сапарымыз сәтті аяқталды деп болады. Бүкіл Геонлайн оқушыларына сәттілік.